Қазақстан халқына қоры солтүстік Қазақстан облысының су тасқынынан зардап шеккен аудандарында 100 баспана салады. Қорбасшылығы облыс әкімдігімен осындай меморандумға қол қойды. Келісімге сәйкес тұрғын үйлер дайын инженерлік инфрақұрылымы мен коммуникациялар бар. Солнечный 2 шағын ауданында бой көтереді. Бұл құрылыс жұмыстарын қысқа мерзімде аяқтауға мүмкіндік береді. Үйлердің жобасы зардап шеккен тұрғындармен келісе отырып жасалады. Ал облыс әкімдігі құрылысқа қажетті жерді бөліп беріп, құрылыс компанияларының іріктейді. Қайта кетейік, бұған дейін қордың қамқоршылық кеңесі ел бойынша үйлердің құрылысына 10 миллиард теңге бөлетінін хабарлады.